Бисмиллахи рахмани рахим. Бұл айта тұрған қыссауыз, хикаяуыз. Бір күн Айша радиаллаху анха пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам менен бірге отырған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламдан сұрап қалды. Я Расулулла, о Аллахтың елшісі, сізге жашоңызда Ухуд күнінен дағы оорақ күн барбы, күндер болған бу деп сұрады. Анткени Ухуд соғышында пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассаламның тіші сынған еді. Беті қанаған еді. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассаламға мусибат жеткен еді. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассалам жауап беріп айтты: "Ова, Ухуд күнінен дағы оор күн болған. Мен Меккеде дават қылып тұрған кезде, таухидке дават қылып тұрған кезде, ширктен қайтарып Аллаһтың бірлігіне дават қылған кезде саналу ғана сахабаларым бар әлі. Анан мен қолдау іздеп Таифке шықтым. Таифке барған кезде Таифте жаш қарысы қарабай барысы топтолып, жашы дағы, қарысы дағы барысы топтолып қолына таш алып, мені Таифтен қуып шығышқан. Анан мен ошол денеме жеткен зиянға дағы көңіл бұрғастан, бұл адамдардың диннен жүз бұрып, таухидті қабыл албай жүз бұрып тұрғанына аябай сығылып, Қарны Сәләп деген жерге чейін, эми Қарны Сәләп Меккеден 30-40 километр алыстықтағы бір жер, ошол жерге чейін қан деп басып келіп қалғанымды білбей қалғанмын дейді. Шындығында пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассалам Таифке қолдау іздеп барған кезде аябай қатты зиян көрген. Жаш қартаңы барысы қолына таш алып пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассаламды ташбаранға алышқан. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассалам денесінен қан аққан, жараланған. Анан Қарны Сәләп деген жерде тұрсам, асманнан бір үнді ұқтым дейді. Анан қарасам, асманды қарасам, Жебірейіл алейхиссалам тоо періштелеріменен келіптір дейді. Ошонда Жебірейіл маға: "О Мухаммад, сенің қоумың саға қылған мамлесіні, саға қылған зияныны Аллах Таала Раббиң көрді. Сен саға мына тоо періштелерін жіберді, сенің бұйрығыңа ғана қарап тұрушат бұл тоо періштелері" деп айтты. Тоо періштесі: "О Аллахтың елшісі Мухаммад, Раббим маға бұйрық қылды, егер сен азыр қаласаң, сен азыр бұйырсаң, мынау Ахбашайн Меккеніндегі екі тоо, мынау шул екі тооны, Меккенің оң сол тарапындағы екі тооны алардың үстіне таштап қоямын" деді. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассалам бұл нәрседен баш тартты. Жана Аллахқа дұға қылды. Ошол мушриктердің зурриятынан, уқым туқымынан Аллахқа ғана ибадат қыла тұрған, динге көп-көп қызмат қыла тұрған, Аллахқа ешбір нәрсені шерік қошпай ибадат қыла тұрған әхлі таухидтерді таухид елін шығарусын Аллахқа дұға қылды. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи уассалам дұғасы мустажаб қабыл болады. Шындығында тарихта қарай тұрған болсақ, Таиф жергесінен, Меккеден көп-көп алымдар шықты. Жана алар динге аябағандай көп қызмат қылышты. Емгектері дин үшін зор болды. Аллаху аалам. Салам.